Мемлекет басшысы эколог Евгений Мухамеджановты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев оның бастамасымен жүзеге асырылып жатқан эко-нетворк жобасын оң бағалады. Қазірдің өзінде эко-мәдениетті дәріптеуге арналған бұл жобаға Қазақстан бойынша жүздеген компания мен оқу орындары қосылған. Нақтырақ айтқанда өндірістік процестерге эко-стандарт енгізілген. Президент сондай-ақ жол ғылыми өндірістік орталығының директоры Бағдат Тілтаевты да қабылдады. Жүздесуде Алматы қаласындағы және еліміздегі жол инфрақұрылымын дамыту перспективалары талқыланды. Мәселен, жуырда ғана сынақтан өткен асфальт бетонды қолдану ұсынылды. Ғалымның айтуынша, ол құрамында полимер болғандықтан әдеттегі жабындыға қарағанда төзімді болып келеді.